сәлем достар сіздермен әлшар ағайларыңыз ә, біз бүгін ұбт дан келетін сұрақтарды талдайтын боламыз тест нүкте сайтына кіріп жиырма сұраққа қанша минут ішінде жауап бере аламын ең басы ешқандай калькулятор ешқандай ручкасыз ойша есептеймін барлығын ә, өте қиын негізі өткен жолы тағы да бір көрген едік көрдіңіздер он сегіз балл жинағанмын жиырма сұрақтан енді бүгін жиырмаға жиырма жинайтын шығармын деп ойлаймын сондықтан да дайын болсақ айтпақшы менің арнама бесінші алтыншы жетінші сегізінші класс оқушылары да қосылды қош келіпсіздер сіздер де ұбт ға дайындаласыздар негізінде мен бұл арнаны ұбт ға дайындау үшін ашқан болатынмын ә, сондықтан да сіздер, сіздер де көріп лайк басып арнаға тіркеліп қойыңыздар қазір тест ентр нүкте сайтына кіріп ә, осыны орындаймыз міне ә, мына жерге иинімді жазайын әрі қарайды басамын секундамер бар барлығы дайын ә, пәнді таңдаймыз физика математика дей салайын так тестілеуді бастау тестілеуді бастау ашылсын қазір так секундамерді қостым Математика сауаттылықты ашамын ойша ешқандай калькуляторды пайдаланбай назеркең алқасында қырық тоғыз көк және бір қызыл моншақ бар Алқыға, тағы көк моншақтардың санын сексен пайыз құрау үшін олардың нешеуін алқадан алып тастау керек барлығы өзі елу еді жиырма пайыз құрау үшін көктер көктер так қанша болу керек жиырма болу үшін так олардың нешеуін алқадан алып тастау керек сексен пайыз көк моншақтар сонда қызылымыз 20% пайыз болу керек бір қызыл моншақ 20%, пайыз 5 бес болу үшін 40, так 5 болу үшін 45 бесін керек так мұғалым оқушыға 20 санына дейінгі жай қосындысын табуды тапсырды қосындының мәнін табыңыз так 20-ға деген жай сандар ден басталады екіге 5, бес 5 5, 10, 10, 10, онға жеті он жеті он жетіге он бір жиырма сегіз жиырма сегізге он үш отыз жиырма сегізге он үш қырық бір қырық бірге он жеті қырық бірге он жеті елу сегіз елу сегізге он тоғыз елу сегізге он тоғыз жетпіс жеті жетпіс жеті болады қиын болды оша есептеймін ешқандай калькуляторсыз жай сандар дегеніміз өзіне және бірге бөлінетін сандар тек қана төмендегі қатарлар ішінен мүшелері екіге есел болатын сандарды қатар табыңыз ішінен мүшелері екіге еселі болатын так екіге еселі болатындар жұп сандар болу керек мына қатар қалған қатарларда жұп сандар жоқ сыныптағы он жеті оқушыны екі оқушыдын кезекшілікке неше жолмен алуға болатынын табыңыз он жетіні екі екіден есептеу үшін он жетіден екі Ә, төбеде 17 жеті астында 15 бес 17 он жетіні он алтыға көбейтуім керек он жетіні 16 алтыға көбейтсем немесе он жетіні сегізге көбейтсем жеткілікті екіге кейін -кей қайтадан бөлуім керек еді он жетіні сегізге сексен сегіз ә, жеде жетіміз елу алты сексенге елу алты бар екен қанша екі минутта төрт есеп шығарып тастадым қалтада бес ақ тоғыз жасыл және бір қызыл асттар бар қалтаңбірасың ақ болу ықтималдығын тап ақ болуы Так, 10, 5, 15, 5, 5 ке қысқарат, 3-тен 1. Сонда ма? Иә. Yeah. Келесі, кітапта 120 бет бар. Осы кітаптың кезең қалшына бетін үлгеттік нөмірі 2 санына ықтималы. 2 нөмірі 2 санына аяқталу ықтималдығын табыңыз. Так, 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62, 72, 82, 92, 102, 112, 7 бар. 120-дан жеті екі санның аяқталу ықтималдығы жүз жиырмадан жеті ондай жауап жоқ кітапта жү осы кітаптың ке ашылған бет, бетінің реттік нөмірі екі санның аяқталу ықтималдығын табыңыз так екі он екі жиырма екі отыз екі қырық екі елу екі алпыс екі жетпіс екі сексен екі тоқсан екі жүз екі жүз он екі болды жүз он екі жетеуі бар а жоқ он екісі бар он екі жүз жиырмадан он екі қысқарады ә, оннан бір болады әрең таптым так өрнегі көпкте онына қосы немесе көбейту ла қоюға болады берілген нкт нәтижесін бола так. так көбейтсек жиырма он сегіз қоссақ тоғыз тоғыз он сегіз отыз бар біреуін көбейтіп екіншісін қоссақ жиырма тоғыз бар біреуін қосып екіншісін көбейтсек он сегіз жиырма жеті бар сонда тек қана жиырма бес шыға алмайды қана шықпайды келесі үш төрт минут болды әсемнің сағаты әрбір сағатта алты секундқа қалып қалады әсемнің сағаты бір тәулікте қанша қанша уақытқа қалып қалатынын анықтаңыз бір тәулікте 24 бар 24-ті 6 көбейтсем 120 144 2 минут 24 секунд 2 минут 24 секунд иә yeah. тізбек мынандай белгілі заңдықпен құрастырылған бір 5, тоғыз төрт қосып бара жатыр он үш он жеті он үшке он жетіні көбейтеміз он үшке он жетіні көбейтсек он үш жерде он 17 жетіміз жүз жүз жетпіске отыз екі жүз екі екі жүз вариантта тұр екеуін қоссақ он жетіге он үш отыз yeah. иә так ең соңғы ең соңғы деп жартысына келдік тік төртбұрыш тараздес жертелемнің ұзындығы үш есе үлкен ұзындығы енінен үш есе үлкен егер оның енін төрт метр ұзартып ал ұзындығын бес метр қысқартсақ онда жер телемнің ауданы он бес болады жер телімінің алғашқы өлшемдерін табыңыз Міне көрек, 3 метр, 9 метр, 4 есе. е 3 еселік. Так, е 4 метрге ұзартсақ 7 болады. Мұнаны 5 метрге қысқартсақ 4 болады. 7 74-іміз 15 шықпайды. Мынаны көрейік. 2 метр есе өлкен 4 метрге ұзатсақ 6 болады. 4 метрге ұзатқан кезде 15-ке еселен сан болу керек қой ғой. 4 метрге ұзатқан кезде 15-ке еселі ауданы артады а? арту керек қой так төртті он екіге көбейтеміз бірінші қырық сегіз төрт метр 8, 8. так мынау қанша болады он екіден 5 азайтсақ жеті сегіз жерде жетіміз елу төрт елу төрт қырық сегіз екеуі арасы он бес емес төрт жауап болмайды үшті қайтадан көретін болдым үшті тоғызға көбейсем жиырма жеті 4 метр жеті болады жеті жерде жеті жерде төртім 28, сегіз жиырма бен жиырма жеті болмайды жауап так 15 бес метрге арту үшін так мынаны көрейін бес метр мен он бес метрді көбейтсем так бес жерде 15 бесіміз жетпіс 4 төрт метрді ұзатсақ тоғыз тоғыз жерде онымыз тоғыз жерде он 90 тоқсан мен жетпіс бестің арасы 15, бес иә осы болады екен обще есептеп жатырмын барлығын көріп жатрсызда ешқандай ручка ешқандай нен пайдаланып жатқан жоқпын сол оны турбазаға барып қайтқан жолы турбазада неше сағат болған танасы турбазада, ол қатып қалған жер екі сағат болды мына есеп өткен жолы алтыншы класстың бжбсында келді қанша уақыт тоқтады деген көрдіңіздер ма ұбт да да осындай есептер келеді екен так он екінші сұрақ мен уже он сұрақты жеті минутта біттім яғни қалғандарын тағы жеті минут сонда 15 бес минутқа үлгереді екен заңдылықты анықтап сұрақ белгісінің орнына заңын тап дейді үш төрт бес жеті тоғыз он екі он так келесі сұрақ қандайы бір қосқан бір қосқан екі қосқан екі қосқан үш қосқан үш қосқан келесінде төрт қосады сонда он болады оңай екен иә ерсұлтан математика пәнінен емтихан тапсырды оған әр дұрыс жауап үшін бес пай қосылса ал әр қате жауап үшін үш пай шегіріп отырды Егер ол барлық сұраққа жауап беріп 86 ұпай жинаған болса, неше сұраққа дұрыс жауап берген тап дейді. Так. 5 ұпай қосылса, ал әр қате жауап үшін 3 ұпай шегіріп отырды. 30 сұрақтың 30-ына да жауап берсе, ол 150 ұпай жинайтын еді. 150 ұпайдан 86-ны мен азайтып тастаймын. Ол 86 ұпай жинады. 150-ден 86-ны азайтсам, 50, ана жақтан 14, 64 болады. Түсінді 150 30 сұрақтан 5 ұпай қосылса, так аха неше сұраққа дұрыс жауап берген тап дейді мейлі жауабын таба салайықшы жиырма сұраққа дұрыс жауап берсе ол жүз ана жақтан он онға үшті отыз жетпіс балл жинау керек еді яғни ол жиырма сұраққа жауап бермеген жиырмадан көп жиырма екі сұраққа жауап берсе жиырма екіні көбейтсем жүз он жүз онға ана жақта так сегізі қалды сегізді үшке көбейтсем жиырма төрт жүз оннан жиырма төртті азайтсам жүз оннан жиырма төртті азайтсам сексен шығады онда 22 жауап болады так қосындының мәнін табыңыз дейді Йо, мое салыңызшы өтініш ағай жоқ салмаймын так қосындының мәнін табыңыз қосындының мәнін табу керек қалай табамыз бұны қазір ойша есепте алмаймын біреуін белгілей саламыз суреттегі фигураның ауданын тап дейді мынандайынан 20, мынандайынан 15 300 болады бес мына жерден 5, болады Аудан тап деген ғой и точно иә иә берілген фигураның периметрін табуға арналған өрнек периметрі б а мына жерден бір а екі а үш а үш а қосу екі б үш а қосу екі б он жетінші сұрақ тоғыз ә, минут болды он сұрақ екен жаңа логикаға мынандай еее онда так алты бес е тап дейді алтыға бесті қосамын ә, так он бір 11, бір он бірге он бірден бірді он бірді бірге бөлсек он бір болады он мен екі 13, үш он үшті бөлеміз тоғызға бір бүтін тоғыздан төрт с вот так он бес минутқа қалмайын деп тұр көгілдір түс алу үшін ақ түсті так, так, так так так, так егер қыдар үш граммүш грамм болса онда неше грамм көглдір түсі бояғуға болады төрт грамм Так, ағас ағасы қарындасың туған күніне бір доп, келесі туған күніне алдыңғы туған күннен екі есе көп доп сыйлады о қрындас алты жасқа толғанда неше доп сыйлайтын болады бір ә, екі есе көп екі есе көп қой екі бір екі ә, үш болды үшке төрт жеті жетіге 7 он бес он беске он алты отыз бір отыз бірге отыз екі алпыс ағасы қарындасына біріші туған күні бір доп келесі туған күніне алдыңғы туған күнінен екі есе көп топ сыйлап отырады қарындасы алты жасқа толған кезде так бір доп екі доп төрт доп сегіз доп он алты доп отыз екі доп алты жасқа толғанда неше доп сыйлайды а отыз екі доп сыйлайды мен барлығын қосып жіберіппін ғой уақытым кетті ғой жиырмасыншы сұрақ соңғы сұрақ ішінде жүз сексен көп су бар Ә, дециметрді, сонда су деңгейі төрт метрден тоғыз метрге дейін көтерілді тросқтың көлемін табыңыз так төрттен тоғызды көбейтті бес тоғыздан төртті аза ә, бес бес так жүз сексенді үшке бөлемін алпыс алпысты беске -да көбейтемін так ол емес қой ішінде ди су бақсында, қымыз құйылған сонда су деңгейі 4 метрден тоғыз метрге дейін көтерілді тостың көлемін тап так жүз сексенді бірінші төртке бөліп аламын Ө, сонда аудан шығады жүз сексен төртке бөлсем қырық бес болады қырық бесті беске көбейтсем қырық бесті қырық бесті беске көбейтсем екі жүз жиырма бес екі жүз жиырма бес метр куб болады так қосындының мәнін табу керек қалған сұрақтардың барлығын жауап бердім 12 екі минутта бітірейін жиырма сұрақты өздеріңіз көріп тұрсыздар ешқандай ешнәрсе пайдаланған жоқпын қосындының мәнін табу керек қосындының мәні менің ойымша он -мен. минут қайсын белгілейін а б с д апам шелпек пісірді санап көрсем 12, екі бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бұны белгілегім келіп тұрған жоқ негізі жүзден тоқсан тоғызды белгілейін аны сонымен барлығы бітсін тестілеуді аяқтау тестілеуді аяқ так беске бесті қосамын он болады аяқтауды басайын мына жақтан стоп 11 бір он бірде елу сегіз он бірде елу сегіз қазір сіздерге мына жерден мынаны мына жаққа қойып қоя салайын он бірде елу сегіз он бір минут елу сегіз секундта біттім тест центр нүкте kz сайтына кіріп тест тапсырдым жиырма сұрақтан қанша балл жинамын қазір мына жерге шығатын болады жүрегім қатты ұрып бара қанша балл жинағанын мен де білмеймін өзім де білмеймін 19 тоғыз балл жинаппын он жетінші сұрақтан қателесіппін ешқандай ручкасыз ешқандай калькуляторсыз өздеріңіз көрдіңіздер он сұрақты біз кейін көріп қайта талдайтын боламыз осылай шығарылады сіздерге ұнаған болса лайк басып арнаға тіркеліп қойыңыздар қош сау болыңыздар достарыңызға таратыңыздар